Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін бізде домашний влог бастады. Күн аяз, бәріміз үйдеміз. Короче, Амина сабақта, Кәусар енді барады, Абдыраш сабақтан келді. Түндегі мантыны жеп отыр, ал қонақтарға завтрак. Мына жақта больницаға сорпа и манты Айшаға. Қыздар первыйға еті кетті, и мына қазір құртпен сорпа құямын. Мына жер бардак болып жатыр, енді таңертеңнен бері шай беріп жатырмын, тамақ істеп жатырмын, манты істеп жатырмын. В общем, обедке үлгеру керек. Айша манты жейді, мамасы сорпа ішеді. Бірақ манты екеуіне де жетеді. Күшті сорпаны. Енді бұл больницаға барам дегенше жүрмес. И мынаның бетіне қазір семейдің құртын қосамын. Міне, семейдің қайнатылған құртын қосып беремін. Сол кезде тема сорпа болады. Араластырып жібереді ғой ішіне. Әлішер, мен тамағым дайын салып жатырмын. Қонақтар жаңа ғана завтрак ішті, қазір енді больницаға барады. Айша больницада жатыр. Ертең операция бұйыртса. Мамасы екеуі жатыр. Ал папасы, ағасы біздің үйде. Так, мынаны да орап қазір салып жіберейін. Міне, короче, мынау менің күшті пакетім ғой, мынау ауыр болып, ауырды ұстайды, баяғыда Қытайдан алғам. Осыған, короче, первый, второй бәрін салып бердім. Енді мына жердің бәрін жинау керек маған. И қазір қасына ыстық лепешка, тағы бірдеңке қосады. Біздің папамыз жоқ, біздің папамыз жолға шығып кетті. Айшаның папасы бар, ағасы бар, үйдеміз, короче. Күн деген, мынау уже мантының суынан жаңа парланып кетті. Абдыраш, мынау не қолыңды қойып қойғансың, мынау сатпақ болып қалады ғой. Бізде терезе өстіп парланады, өткен мантының несімен ыстық болып кетті, кішкене ашып қойдым. И вообще не қылады осындай. Суып кетеді, білмеймін. Мына жақтың бәрі бардашка болып тұр. 1, 2, 3 жуып тастаймыз. Так, вуаля, қыздар, бәрін жинап болдым. Ыдыстардың бәрін жудым. Мантоварканы сүрттім. Амина сабақтан келді, Кәусар сабаққа кетті. Ол больницаға, Айшаға. Мына жердің бәрін жинадым. Жоқ, жоқ, папасы барады қазір. Мына жерді іле алмай қойдым. Қазір бір клейлеу керек па, бірден кестеу керек. Иә, сол жерге ілгім келіп тұр. Төмен кішкене. Кішкене төмен, ортаға қарай. Мен өзім сондайларды жақсы көремін, керемет. Міне, мысалы, мына жерде бізде қазақшасы тұр. Ал мына жерде осындай. Міне, мынау қазақшасы бізде. Мынау орысшасы. Енді іліп қоя саламыз. Сондайларды керемет жақсы көреміз. Давай, балам, қолың жу сабында, тамағыңды іш. Көрдіңіздер ме? Фук-фук кетіп 5 секундта жинап тастадым. Нағыз мәз базарға бара жатырмыз екеуміз. Больницаға шығарып салдық. Тамақты алып кетті. Қонақтарымыз енді кешке дейін үлгеріп алайын деп тұрмыз. Олар кешке енді бірақ келеді қазір. Қалаға жетем дегенше, барам дегенше. Ойбай, машина келе жатыр. Әдемі базарға барып келеміз да. Мына қыз Аныма дей ма, сондай магазинге апаршы деп келе жатыр. Соған бара жатырмыз. Анима шопқа бар базар. Иә. Ауылда, короче, Стрейкидс деген бар. Соның наморда. Сондай қазір хит болып жатыр екен ғой, қыздар, өздерінде де бар шығар. Сол, короче, ертең бұйыртса Айшаға операция жасайды. Операция сәтті өтсе, өзі не болып кетті? Бірсе Абдыраш, бірсе Айша. Осы балалар ауырмасын, в общем, бәрі уайымдайсың. Құдай сақтасын, сәтімен болсын. В общем, Айшаға тамақ беріп жібердік. Больницаға барсақ, бізді кіргізбейді больница бәрібір. Ой, мына қыз өзінікін айтып, пихать етіп қоймайды, мен өзімдікін айтып келе жатсам. Амина әке, біз андай күшті жерден өтіп бара жатырмыз. Әдемі, күшті. Это как сказка. Әдемі, маған осындай табиғат, тау, тас, су. Күшті ұнайды. Иә, тема ғой вообще. Әдемі болып тұр. Бірақ мынаның төбесіне не гирлянда, анау мынау неге әшекейлемеген жаңа жылға. Сонысы жаман. Базар жаққа қарай бара жатырмыз. Кеттік Алжар. Космо косметика и плюс аниме. Міне қыздар анименің товарлары. Маған не жоқ десе. Күшті екен әдемі. Так, Аминаны іздеп жүргені. Қайсы? Міне мыналар. Мынауға салып қоятын, не? Әдемі екен, ара неше түрлісі бар. Розовый, мынандайлары бар. Мына мынандай бар екен, міне. Міне неше түрлі тұр. Мына. Ал енді. Қанша екен? 1400. 1400 теңге. Жинайсың ба енді сен? Қараңдар, неше түрлісі бар. Бол енді таңда, асықпай. Сол үшін келдік қой. Ал мынау не? А, анау пазл. Кеші тұрған емес. Осыны ма? Өзің білші енді. Араласпаймын мен. Ұлдардікі ол, Амина. А? Мә, неше түрлі тұр. Сен қандай аламын деп тұрсың? Stray Kids. Сол ма? Міне ғой Stray Kids деген. Girls дейді. Мынау ше, мынау күшті екен, мынау не? Аминаның басы айналып жатыр. Бақыттан басы айналып жатыр. Өлә, мынаны қара. Маған қара ұнап тұр күшті. Ой, не даусыңды ашып сөйлеші. Stray Kids қой мынада. Ол не Stray Kids? Тоже мынау ғой. Ойыншығы ғой. Остановкаға келдік. Амина арманына жетті. Мектепте сатам деп қояды. Өзі 50 теңгеден шығып тұр. Кеш батып қалды уж. Тосып тұрмыз. Автобусте. Ашал. Короче, мынандай сыртынан қатты ақша алды. И мынандай алды. Қандай? Аша алмай жатсың ба? Әйтеуір осы қыз қызықпайтын нәрсе қызығады. Кеше бір қыз Аминаның курткасын көрсетіңізші дұрыстап дейді. Міне осындай, как обычно, куртка. Белінде белбеуі бар, бірақ нағыз байламайды, капюшоны бар. Ұлдар ма, кіл? Иә. Енді Stray Kids ол. Ема көп қой. Ұлдарға қарап жатасың ба? Ей, мынаған жинайтын адам неше бет екен? Амина, бергеніне алдым ол. Ескі автобуста отырмыз. Молодец, давай, не болей. Картасыңды көргісі келіп тұр. Аха. Үйге барып, ананы ашып, ішіне салып, сабақ күніне қалайын деп тұр ғой. Өзіміздің магазинімізге келдік, қарасаң, тұршы елка. Бірақ шампаннан кеттік жүр. Абдраш үйде жалғыз өзі қалған ғой, соған чипсы алып кел деп заказ беріп жатыр. Сол чипсыға келдік. Торттар. Қарашы. Күшті бар. Тема, тема, тема. Короче, мен осылай салып болдым. Бірақ мыналар сыймай қалды, короче. И мыналар сыймай қалды. Мыналар мен осылай салып қойдым, потому что ең әдемілері. Вот. И потом қараңыздар. Вот. Мына жақта, короче, бірінші жолы менің любимчикаларым. Мынау Хёнджин, мынау да Хёнджин, мынау да Хёнджин, мынау Феликс. Феликс, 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 Феликс. Мынау Банчан или Чанбин, не знаю. Мынау Минхо, наверное. Вот, короче, осындай. Екі жағынан осылай. Анау группамен түскен. Вот, бірінші осындай. Не? Уже. Вот. Мен осындай шапка скоро аламын. Феликс, мой любимчик. Вот. Мына түрі не болып кеткен енді? Гони деньги деп тұр. Мынау сырты осындай. Мынау лом карталар. Вот. Мен қазір біреуін чехолдың астына салып қоямын. Так. Наверное, осыны. Чехолым быт-шыты шығып кеткен, сарғайып. Мынау сыймайды ғой, достар. Мынау сыймайды. Ой, алла. Сыймайды, короче. Вот. Но маған ең ұнаған осы. Шықтылар күшті. Кімде осы Stray Kids бар? Мен еще DJ Idol'ды жаттап жүрмін. Ну, чуть-чуть. Самый любимчиктар ол Stray Kids. Б, ай, б, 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 ай, б, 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 ай. А, еще мынандай бар. Ла, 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 ла. Кофе ішіп алайын деп тұрмын. Ең жақсы көретін менің печенье мынау қыздар деп қойсай. Жақсы көремін. Осы мен қазір 5-те ішем ба, бітті, ужин ішпеймін. Е, мына вафли күшті. Ас болсын. Қыздар, ал пока осымен влогымды аяқтаймын. Пока-пока. Соңына дейін көргендеріңізге рахмет.